естіліп тұр ма екен, соны тексеріп жіберейік. Мен дауысым естіліп тұрса, 5 деген цифрді қоя қоямыз. Кешар. О, рахмет, дауысым естіліп тұрса, біз бүгінгі вебинарымызды бастаймыз. Менің есім Фарида, Ақтау қаласынан. Осы компанияда активный партнермін, серіктес, инвестормыз. Осы британдық инвестициялық қордың бізге ұсынып отырған заманауи бағдарламасын пайдалану арқылы біз ақшаны қалай пайдалану керек, қалай өзімізге жұмыс жасату керек, соны оқып, үйреніп, өз басымызға, пайдамызға алып отырмыз. Енді әңгіме не туралы болады десек, әңгіме ақша туралы болмақ. Біз табыс табамыз, адамдардың барлығы белгілі бір уақыттан кейін, еңбек жолын бастағаннан кейін табыс табады. 8 сағат жұмыс жасап тапқан табысымызды 24 сағат жұмсайтынымызды кейбір уақытта ойланбай жатамыз. Шынында біз тапқан табысымызды күні бойы 24 сағат жұмсап жүреміз. Міне, біз ақшаға байланысты көп нәрселер бар, соның ішінде ақша бізге қызмет ететін бір жағы болса, біз көбіне ақшаға қызмет етеміз. Немесе, со ақша табу үшін бар күш-жігеріміз жұмсаймыз. Ал ақшаны дұрыс пайдаланып, қаржылық сауатты болған адам, ақшаны өзіне жұмыс жасатып қоюға да мүмкіндік бар екен. Сол мүмкіндіктерді пайдалану сіздің өз қолыңызда. Бүгінгі біздің британдық инвестициялық қор Sincere Group компаниясын ұсынып отырған бағдарламаларын пайдалану арқылы сіз ертеңгі күніңізде пайызға өмір сүру дегенді өзіңізге шешіп алуға мүмкіндік бар. Енді біз енді ақша болғасын инвестиция жасау не үшін қажет деген сұраққа жауап алатын болсақ, біз әр түрлі қанша адам болса, сонша ой болуы мүмкін. Және де жас шағынан жастау адамдар әлі оны ойланбай жатуы да мүмкін. Немесе біз кеңес үкіметтерінің уақытында көп деген жағдайда ақшаға деген адамның қарым қатынасы кішкене өзгеше болды. Міне, соңғы 30 жылда ғана біз жаңа заманауи ойлармен ойланып, ақшаға деген көзқарасымызды өзгертіп келе жатырмыз. Ал оған дейін жоспарлы түрде жұмыс жасап, сол айдан айға жеткеннің арқасында біз көбіне көбіне табысқа мән берген жоқпыз деп айтуға болады. Немесе жинаққа мән бермедік деп айтуға болады. Ал оған дейін жалпы біздің қазақ халқы жинақ жасауды әуел бастан жасаған. Олар малмен жасап жинақты, кейін ұрпақтан ұрпаққа еншілеп беріп отырған. Және сол уақытты қарай отырып, біз қазақтың мына мақалына мән беріп қарауымыз керек. Алттан жинаса асат, жеттен жинаса жетет деген мақалда, алты жастан балаға жинап бастасаң, аса дегенде жеті жастан тек жетеді екен. Сонда қандай? Бұл жерде уақытқа үлкен мән беру керек дегенді білдіреді. Инвестиция жасауда сондай уақытқа өте мән беру керек, және оны қашан жасасаңыз да кеш емес. Жаңағы айтқандай, қанша адам болса, сонша ой болатын болса, кейбір адамдар ой, мен кеш қалдым деуі мүмкін. Инвестиция жасау және де қазіргі заманауи Sincere Group компаниясын ұсынып отырған бағдарламаларын пайдалану арқылы инвестиция жасау, ол өте маңызды. Және бұл жерде уақытты күту керек болады. Бүгін келіп, ертең тек гүрпете түсем деген болмайды. Соны сіз алдын ала ойланып шешіп алсаңыз болады. Біз ақша тұрғысынан өмір сызығын алатын болсақ, біз дүниеге келгеннен 20-22 жасқа дейін көбіне ата-ананың қарауында боламыз. Ата-ананың қарауында болып,
еңбекке араласқанша біз ақша туралы немесе оны жинақ туралы ойламаймыз. Ал жұмыс жасап бастағаннан кейінде көп жағдайда оны қаржылық сауаттылығы қатты жетіспей ойланбауы да мүмкін. Айлықтан айлыққа, айлықтан айлыққа өмір сүруі мүмкін адамдардың. Көпшілігі сондай. Сіз қасыңызда қалам мен қағаз болса, қазір мен ақша туралы бір төрт формуланы айтам, соны жазып алып, немесе ойыңызда болғанда, өзіңіздің қай категорияға жататыныңызды ойланып, келесі дұрыс категорияға өту туралы ойлансаңдар екен деймін. Ақшаға байланысты ең бірінші формула ол кедейліктің формуласы. Онда сіздің тапқан табысыңыздан шыққан шығынды алып тастағанда үнемі қарыз болып отырады екен. Бізде ондай категориялар бар. Үнемі тіпті қанша тапса да сонша жұмсағаннан кейін қарыз болып тұратын. Бұл бір категория болса, келесісі тапқан табысыңыздан шығынды алып тастаған кезде үнемі ноль болып отырады. Ондай біздің адамдарда бар. Ал үшінші формула бұл тапқан табыстан шығысты алып тастаған кезде бір энный сумма қалады. Сол сумманы жинап бір күні бір үлкен нәрсе сатып алуға жаратып жібереді. Ол жинауы дұрыс, бірақ оны жинап жаратып жіберген жері дұрыс емес. Ал біздің шақыратын инвестиция жасауға шақыратынымыз төртінші формула, ол байлықтың формуласы деп аталады. Тапқан табыстан шыққан шығынды алып тастағанда бір энный сумма қалады. Сол сумманы дұрыс жұмыс жасайтын, ақша өзіңізге жұмыс жасайтын жерге қою арқылы ақшаны өзіңізге жұмыс жасатып, немесе жаңағы кез келген уақытта сіз жаңа өзіңізді қорғаныста ұстау дегенді білдіреді. Ал мына өмір сызығына қайта келетін болсақ, біз мына еңбек еткен уақытымызда сол жаңағы айтқан төртінші формуламен жұмыс жасау арқылы біз зейнетке қалған кезде осы деңгейде қалуды ойлануымыз керек. Бізде көпшілік жағдайда 40 жыл жұмыс жасап алып, зейнетке қалғанда оның табысы күрт төмен түсіп, немесе зейнетақы қалай дегенмен зейнетақы бұрын тауып жүрген табысының 1/3-ына дейін болады. Тіпті 2/1-ына дейін болғанның жартысындай дегеннің өзінде де адамда уже күйзеліске ұшырайды. Себебі тапқан табысы күрт төмен түсіп кетеді. Сондықтан да біздің зейнетке шыққан ағаларымыз бен апаларымыз жұмыстан шыққысы келмей, сол орында отырғылары келіп, немесе басқа да жұмыс іздеп кететін сондықтан. Ал біз байлықтың формуласы деген төртінші формуланы пайдалану арқылы ақшаны өзімізге жұмыс жасатып қойсақ, біз зейнетке шыққаннан кейін Европа елдеріндегі қарттар сияқты демалып, қыдырып жүруге мүмкіншілігіміз болады. Ол мына деңгей, осы деңгейде қалуға жұмыстану керек. Оның барлығы сіздің бүгінгі шешіміңізге байланысты. Енді инвестиция дегенде оның қандай түрлері бар дейтін болсақ, жылжымайтын мүлік, банктағы салымдар, бағалы металдар, құнды қағаздар, облигациялар, криптовалюталар, айырбас арасындағы алып сату немесе форекс. Осыларға азғана тоқталып кететін болсам, жылжымайтын мүлік өздеріңізге белгілі, пәтер алып немесе өндірістік орындарды алып, оны жалға беріп, содан табыс көруге де болады. Бірақ оның да кемшіліктері бар. Себебі ол тозат. Тозғаннан кейін сіз мысалы бір жыл жалға беріп, одан тапқан табысыңызды солай күйінде өзіңіз пайдалана алмайсыз. Себебі ол тозғанды қайтадан орнына қалпына келтіруге, кейін жұмсалып отыруға тура келеді. Ал банктар салымдар бүгінгі таңда өздеріңізге белгілі, доллармен 1% болса, тарда тең
теңгемен 10-12% деген өзінде оны инфляция жеп кетіп жатады. А бағалы металдар, құнды қағаздар, облигациялар, бұлар ұзақ мерзімді қажет ететін инвестициялардың түрлері, және бұл қосымша білімді де қажет етеді. Себебі сіз қазір қандай құнды қағаз алу керек, немесе қандай бағалы металдарға салу керек, оны сіз білмейтін болсаңыз, қосымша білікті мамандарға сүйенуге тура келеді, оларға қосымша құн төлеуге тура келеді. Ал криптовалюталар бүгінгі заманауи валюталардың бірі, өздерің естіп жүрген шығарсыңдар, жаңа соңғы кезде көп айтылады, кейбіреулер оны алып қойып та жатқан болуы мүмкін, бірақ бұның да кейбір біздің көпшілік адамның білімі жетпей жататын жерлері бар. Және ол ештеңеге бағынышты емес, ештеңеге тіркелмеген, қалай деп айтам, сондай болғандықтан криптовалюталарда тез өсіп кету немесе тез түсіп кету бар. Сондықтан да ол да қатты сенімді емес. Айырбас арасындағы алып сату немесе форекс, бүгін біздің тоқталатын сол форекс. Форекс дегеніміз не? Форекс дегеніміз 20-шы ғасырдың 70-шы жылдарынан бері қарай жұмыс жасап келе жатқан, сонда 50 жылдан аса жұмыс жасап келе жатқан нарықтың бір түрі. Бұл жерде дүние жүзінде қанша валюта болса, сонша валюта бір-бірінің арасында айырбас қатысады де, сол айырбастың айырмашылығынан табыс табылады. Бүгінгі күні халықаралық есеп айырысу банктарының деректеріне сүйенетін болсақ, бір күнде тәулігіне 6-7 триллион, кей күндері 10 триллион америкалық долларға дейін сол форексте ақша айналымы бар екен. Бұл неғыл деген сөз? Көп ақша айналымы бар жерде, кішкене сумма болса да, ол жерде үлкен ақша бар деген сөз. Және мысалы, кейбіреуіңіз емес, көпшілігіміз біздің қарапайым банктағы айырбас пунктіне барып, теңгені долларға айналдырып алып, немесе теңгені евроға айналдырып алып, күтуіміз мүмкін. Бір күні қымбатсығанда соның айырмасына пайда көруге. Оны сіз ұзағы уақыт күтуіңіз мүмкін. Ал бұл да форексте осы айналымдар секундына, минутына жұмыс болып айналысып атқандықтан, бұл жердің үлкен алға қойған перспективасы үлкен. Және күнделікті табыс табудың да жолы бұл жерде басқаша. Сондықтан бүгінгі таңда Sincere Group компаниясы осы форексте біздің инвесторлардың ақшасын жұмыс жасату арқылы бізге табыс тауып сонымен бөліседі. Қарапайым сөзбен айтқанда, тапқан табысты белгілі бір дәрежеде бізбен бөлісу арқылы бізге табыс беріп отыр. Және оны бүгінгі заманауи роботтар жасанды интеллектті жұмысқа қосу арқылы жасалады. Жасанды интеллекттің қандай артықшылықтары бар? Оның артықшылығы бірнеше аналитикалық топ, бірнеше күн, апта жасайтын жұмыстарын бірнеше минуттың ішінде өңдеп шығады. Және 24-5 деген жүйемен робот сауда адамның қатысуынсыз, жалақысыз, ұйқысыз, тамақсыз, шаршамай, демалыссыз жүзеге асырады. Аптаның 5 күнінде жұмыс жасайды деген сөз. Ал сауда саттықтың пайда келетін алдын ала тексерілген алгоритм бойынша жүзеге асырады. Сонымен бірге жедел орындайды. Роботтар лезде басылған шешімдерді орындайды. Бұл шығынның азаюына, пайданың көбеюіне әкеліп соғады екен. Сонымен бірге бүгінгі таңда көптеген биржалар, банктар осы жасанды интеллектке өту үшін миллиардтаған долларларын инвестициялап отыр. Сонымен бірге жасанды интеллекттің өз жұмысын үнемі алға қарай жетілдіруінің арқасында, немесе бір жасалған қателікті екінші рет қайталамауының арқасында әр секунд сайын жетілдіріп, үздіксіз білім алуының арқасында жасанды интеллекттің
жұмысы өте тиімді. Мынау енді кішкене өткен уақытта алынған ақпарат. Бүгінгі таңда 33 мыңнан артық инвесторлар бар, 140 елден артық елде жұмыс жасайды. 140 елден артық елдің адамдары, инвесторлар осы мүмкіндікті пайдаланып отыр. 20-дан аса заңды тұлғалар да пайдаланып отыр. Сонымен бірге 75-тен аса көп адам қызметкерлер күніне мына компанияның дамуына және бізге қызмет етіп отыр. Компания алдына қойған бірнеше мақсаттардың, жоспарлардың ішінде әр елде ресми өкілеттілік ашылу болса, Қазақстанда ресми өкілеттілік ашылған. Астанамыз Нұр Сұлтан қаласында Сарайшық 34 деген адресте біздің өкілеттілігіміздің офисі бар. Сол жерде білікті мамандардан, кеңесшілерден кеңес алуға мүмкіндік бар. Біздің арамызда Астанадан болған болсаңыз, Нұр Сұлтан қаласынан болған болсаңыз, сол жерге барып білікті мамандардан кеңес алуға мүмкіндік бар. Және басқа да Ресейдің көптеген қалаларында, Белоруссия, Германия ары қарай компания өздері жоспарланған жерлерде, елдерде өкілеттіліктер ашылып, жұмыс жасап жатыр. Енді бірінші сол Форексте жұмыс жасау болса, оны жасанды интеллектке жасататын болса, жасанды интеллектті компания серіктесі DDS деген IT компания. Бұл Американың IT компаниясы бірнеше жылдан бері сол IT технология жағынан қызмет көрсетіп жатқан компания. Және мына таблицаға мән беретін болсаңыз, бұл сол DDS компаниясының сайтынан алынған, DDS Enter.com деп жазсаңыз, немесе сол сайтқа кірсеңіз, сіз компанияның сол DDS-тің партнерларының ішінде үлкен-үлкен ірі корпорациялар, банктар, JP Morgan, Morgan Stanley, BNP Paribas, Bank of America, ING сияқты белгілі-белгілі бірнеше жылдан бері жұмыс жасап жатқан ірі банктар мен корпорацияның арасында Sincere Systems тұрғанын көре аласыз. Бұл не деген сөз? Сол DDS компаниясының жасанды интеллектін пайдаланып отырған компаниялардың бірі, серіктесі Sincere Systems екенінің дәлелі. Және оны біз сенімділігімізде арттырады. Сонымен бірге сіз келген естіп отырған компанияңыз қандай екен, немесе заңдылық жақтарын білу үшін оны сіз әртүрлі жерден ақпарат арқылы тексеруге мүмкіндігіңіз бар. Соның бірі Company House, ол бұл сайт Ұлыбританияның реестрі, біздегі EGOV сияқты компаниялардың тіркелетін жері. Сол тіркелген компаниялардың арасында Sincere Systems Group бар екенін анық сіз тексере аласыз. Сайтта companyhouse.gov.uk 12-69-54-21 реттік санын, немесе Sincere Systems Group қатесіз жазу арқылы мына терезеге сіз компанияның ары қарай немен айналысатынын сол жерде тіркелгеніне көзіңіз жеткізе аласыз. Және оның кез келген анау мынау шаруа емес, ақшаға байланысты, соның ішінде қаржы инвестициясын басқаруға, ашық инвестициялық компаниялардың қызметімен айналысуға мүмкіндігі бар екені сол жерде қараға ақпен жазылғандай, немесе аққа қарамен жазылғандай жазылып тұр. Соны сіз көріп тексере аласыз. Сонымен бірге компанияның жарғылық капиталы бүгінгі таңда 5 миллион фунтов стерлинг, ол 7 миллион америкалық долларына шақтас. Және ол сол сайтта көре аласыз, бұл төленген компания активный деген жазылып тұр. Сонымен бірге компанияның
мына ЛИАИ деген кодқа ие, бұл халықаралық заңды тұлғаларға тұлғаларын сәйкестендіру коды, бұл ISO 17442 халықаралық стандартына сәйкес заңды тұлғаға берілетін және халықаралық қаржы нарығындағы операциялар мен есеп беру кезінде пайдаланатын бірегей код. Бұл ЛИАИ кодқа ие деген сөз, ол да бізде компанияға деген сенімділігімізді арттырады және бұл кодқа ие компания қаржылық компания және ол үнемі барлық есеп қисабы ашық кез келген уақытта тексеруге мүмкіндік бар дегенді білдіреді. Кез келген тұлға сияқты өмірге келген тұлға сияқты Sensor System Group компаниясының да миссиясы бар. Бұл миссиясы әр серіктеске инновациялық қызметті пайдалануға және олар бойынша ақша табуға мүмкіндік беретін әлемдік қаржылық экожүйе құру. Міне осындай миссиямен келіп отырған компанияның барлық ұсынған ұсыныстарын пайдалануға болады. Оны мен сізге басып айталам. Себебі біз өзіміз пайдаланып отырғасын көріп отырмыз. Сіз оны шақырған, өзіңіз шақырған адаммен тағы да отырып, өзіңіздің қаржылық жоспарыңыз жасап, сізге бүгінгі таңда қандай дәрежедесіз, ертен күні сізге қаржылық жағынан не қажет, соның барлығын отырып есептеу арқылы өзіңізге қиналмайтын комфортный суммадан деп айтайын, өзіңіз қиналмайтын бір суммадан бастап, осы мүмкіндіктерді пайдалануға болады. Және сіз сол мүмкіндікті пайдалансаңыз, мен соған сізге сәл де болса көмекші болсам, мен ырзамын. Және компания тек қана сол осы уақыттардың ішінде алға осындай ұсынысты істердің алдында бірнеше уақыт бойы барлығын сараптап зерттеу арқылы мына экожүйені бізге ұсынып отыр. Сауда, фармацевтика, қаржылық экожүйе және де жаңа бір жаңалық IPO. IPO жылдам өсетін акцияларға салуға мүмкіндік алу. Кеше 99 айының 20-сында бізде Дубайға барып келген 2 жылдық компанияның 2 жылдығын тойлауға барып келген серіктестердің ішінен, инвесторлардың ішінен 20-шы желтоқсан күні IPO-ға ақша салуға мүмкіндік алды. Ол да құтты болсын. IPO-ға кейін на презентацияға көбірек қылып қосып айтатын болам. Ал қазір біз тек қана мына бұрыннан ұсынылған сауда, трейдинг немесе форекс маркетке тоқталамыз. Форекске ақша салады деп жаңа айттым. Оған салу үшін міне үлкен мүмкіндік деп айтатын себебім жаңа айтқан 10 миллион 10 мың 10 мың триллион 7-8 триллион күніне ақша айналып атқан жерге біз қарапайым халық 100 доллардан да бастап салу мүмкіндігіміз бар. Ол үлкен мүмкіндік, себебі көп ақша айналып жатқан жерге сіз кішкене ақшаңызбен кіру арқылы сол мүмкіндікті пайдалану. Бірақ бірден айтып кетейін, 100 доллардан бастаған салымшы оны үстіне қосу арқылы депозитін көбейтуге тура келеді. Себебі 100 доллардан қатты нәтиже болмайды. Бұл 100 доллар мен 500 доллардың арасында салған салымшыға 50-50. Демек, тапқан табыстың бүгінгі таңға дейін компания 15% айына орта есеппен тауып отыр, кіріс әкеліп отыр, соның 50-50 бөлседі. Демек, сіз осы айда 15% болса, сіз 100 доллар салған салымшыға 7,5% береді. Оған алдағы уақытта да тоқталам. Ал 500-ден жоғары салған адамға 60%, 1,5-нан жоғары салған адамға 65%, 5,000-нан жоғары салған салымшыға 70%, 10,000-нан жоғары салған салымшыға 75%, 25,000-нан жоғары салған салымшыға 80%. Демек 80%-ын салымшыға 20%-ын компания өз алады. 50,000-нан жоғары салған салымшыға 85-15 деп бөлет. Бұл деген әділ бөлісу деп ойлаймын. Сізге
салған салымыңызға қарай компания өзінің тапқан табысынан бөлісіп отыр. Және ол тек қана құр сөз емес, компанияның осы уақытқа дейін өткен жұмыстары соның орта есеппен алып отыр. Мына алдағы таблица қарайтын болсаңыз, бір айда 32% көрген болса, ең төмен айда 8.1% көрген екен. Немесе бір ай 12%, бір айда 11-15, осылардың барлығын қосып, осы айларға бөлгенде, бүгінгі таңда 15% кіріс әкеліп отыр айына. Енді орташа табыс айына дегенде 15% 2019 жылдың есе бойынша 15.5%, 2020 жылдың есе бойынша 14.5%. Сонда таза 15% деп айтуға болады орташа есеп. Сонда сіз егер 100 доллар мен 499 доллардың арасында салған салымшы болсаңыз, сізге 7.75% береді екен. Ол да әр айда әр түрлі болуы мүмкін. Сіз осындай айтып едіңіз деп қатып қалуға болмайды. Себебі бұл нарыққа байланысты. Барлығы нарыққа, дүниежүзіндегі әр түрлі жағдайларға бәріне де байланысты. Ал 500 бен 1499 доллардың арасында салған салымшыға 9.13, 1500 доллар мен 4999 доллар салған салымшыға 10%, 5000 доллар мен 9999 доллар арасында салған салымшыға 10.85%, 10000 доллар мен 24999 доллар салған салымшыға 11.16%, 25000 доллар мен 49999 доллар салған салымшыға, осының арасында салған салымшыға 12.14%, ал 50000-нан жоғары салған салымшыға 13.12% пайда әкеледі екен. Міне осыны пайдалану да, пайдаланбау да ол сіздің өз қолыңызда. Өз қолыңызда шешім қабылдау, уақыт алмай шешім қабылдауға шақырам мен. Және күрделі пайыз әлемнің 8-ші кереметі, бұл математикалық жағынан қарағанда бұл күрделі пайыз деген үст-үстіне жұмыс жасаған арқасында сіздің ақшаңыз белгілі бір жақсы нәтижеге жетуге бар. Басында айтып кеттім, уақыт өте маңызды деп, кем дегенде 3 жыл ұстайтын болсаңыз, сіздің депозитіңіз үлкен нәтижеге жетеді. 500 долларды 1 жылда 1400 доллар болса, 3 жылда 16 мың доллар болады екен. Енді бұл сол 15.5% бен есептегенде, мына жерде енді 60-та 40, 500 долларға 60% береді. 9.13% бен есептегенде, сіз егер үстіндегі депозиттен түскен салымнан түскен пайданы алып кетпеген жағдайда осындай дәрежеге жетесіз. Келесі мысал 1500 доллардан бастаған жағдайда қалай болады? Міне осы мысал маған көбірек ұнайды. Себебі кем дегенде 1500-нан бастаған салымшы 3 жыл шыдаса пәтер алуға болатындай жағдайға жеткізуге болады. Және ол жаңа айтқан уақытты мазасын алмау керек. Салған ақшаңыздың мазасын алмайтын болсаңыз, ол өсіп нәтиже береді. Ал мына мысал бойынша 5000 доллар ол деген сөз жаңа ақшаны өзіне жұмыс жасатады деген осы кезде басталады. 5000 доллар салған салымшы айына 450-500 долларды шығарып отырып пайда көруге де болады. Онда 5000 долларын сол күйінде тұрады. Ал шығармасаңыз 3 жылда 300 мың доллардан аса пайда көруге болады. Сондай дәрежеге жетуге болады. Сол жаңағы күрделі пайыз бен қарапайым пайызды салыстыратын болсақ, қарапайым пайыз деп аймай сіз үстіндегі депозитті алып кетіп отыратын болсаңыз, құр сіздің үстіндегі пайданы алып кететін болсаңыз, құр депозитіңіз ай сайын сізге жаңа табыса келетін болса, 25 айда 329.72% пайда келген екен. Ал егер сіз алып кетпей үстіне жұмыс жасауға қалдырып шыдайтын болсаңыз, 25 айда 2000
92 бүтін 180 пайыз пайда келді. Бұл неғыл деген сөз? Егер сіз үстіндегі көрген пайданы алып кетпейтін болсаңыз, 3 еседен артық пайда көресіз деген сөз. Ой, 3 емес, 6 еседей пайда көресіз деген сөз. 300 болса, мына жақта 2000 пайыз пайда көріп отырсыз. Осыны тек қана сіздің шешіміңіз бен шыдамдылығыңыз сізге нәтиже береді. Енді бірінші біздің тоқталғанымыз Forex Market, немесе жаңағы Forex-ке сіздің депозитіңізді салу арқылы соның үстінен пайдасын көру. Бірінші жағдай сол болса, компанияның екінші ұсынып отырғаны медициналық каннабис, немесе фармацевтика, бұл да алдын ала зерттеп, нарыққа қаншалықты сұраныс бар екенін біліп, компания осы жолға барып отыр. Нарықта медициналық каннабиске сұраныс өте зор, соның бүгінгі таңда 3-4 пайызғана орындалып отыр. Сондықтан компания осы істі қолға алып, қазіргі таңда Португалияда және Швейцарияда осы шаруаланып жатыр. Алдын ала бағалаған кезде, зерттеулер жүргізген кезде осы медициналық каннабисті егіп, одан өнімді алу арқылы соның барлығын жүзеге асырғанда 50 миллион евродан асатын пайда көреміз деп есептелген болса, оны IPO-ға шығару арқылы 100 миллион евродан аса пайда көреміз деп күтілуде. Және медициналық каннабисқа байланысты бірнеше жоспарлар болған болса, компанияны тіркеу, аймақта және белгілі бір ортада өсіру жобасын бекіту, өңдеуге және өсіруге лицензия алу деген олардың барлығы кезінде жоспар болып қойылған болса, оның барлығы орындалып, қазір жаңағы өнімді алуға ғана жол қалып отыр. Медициналық каннабиске міне 3 кезеңді белгілеген еді компания. Бірінші кезең 2021 жылдың 1 ақпанына дейін 5000 долларға 5500 акция алу мүмкіндігі болды. Екінші кезең 10000 долларға 9000 акция алу мүмкіндігі болды. Бұл мүмкіндіктердің бәрін пайдаланған біздің инвесторлар осы жақын күндерде олардың қолдарына сол акцияға егер деген сертификаттары келіп қолдарына тиіп жатыр. Үшінші кезең 25000 доллар әзір тоқтатылды. Онымен үшінші кезең болып жатқан жоқ. Ал және осы медициналық каннабис барлық өнім алғаннан кейін шикізаттан түсетін дивидендтер 70% бен 200%-дің арасында деп күтілуде. Ал акция сатудан 10, 20, 30 есе пайда көретініміз алдымызда күтілуде. Бұл сонда екінші бағыты медициналық каннабис қазір іске асырылып жатыр және оған ақша салып үлгерген инвесторлар өзінің дивидендтерін болашақта алады. Міне, оған да күндер алыс емес. Енді үшінші бағыты компанияның қаржылық экожүйе. Қаржылық экожүйе сенсер өнімдерін қызмет көрсету экожүйесі. Бұл жерде S&T орталықтандырылған есептік бірлік, немесе компанияның бүгінгі таңдағы ішкі валютасы. Сіз егер тіркелген салымшы болсаңыз, сіздің кабинетіңізде 500 S&T-ға дейін сыйымды. Немесе сіз шақырған адаммен отырып тіркелгеннен кейін оны сіз көре аласыз. 500 S&T-ға дейін сыйымды, ары қарай сыйымдылығын арттыруды қазір мен көрсетем. Ал S-Wallet бұл көп функционал төлем жүйесі, немесе S-Wallet кошелек біздің кез келген төлемді жасауға мүмкіндік алатын орнымыз. Ал S-блокчейн заманауи жеке блокчейн жүйесі. Міне осыларды іске асыру, бізге пайдалануға беру компанияның алға қойған мақсаттары болса, солар орындалып жатыр. Сенсер экожүйесінде қауіпсіз, жедел, таза қаржылық операциялар пайдаланатын қызметтік токен. Және
оның эсентейді инвестиция есебінде пайдалануға болатынына да тоқталамыз қазір біз. S-Wallet әлемнің кез келген нүктесіне криптовалютамен кез келген күрделі транзакциялар жасауға мүмкіндік беретін көп функционал төлем жүйесі. Бұның артықшылықтары қандай? S-Wallet-тің артықшылықтары бірнеше валютаны сол бір жерде сақтауға мүмкіндік бар. Қазір мысалы біздің S-Wallet кошелегімізде 8 валютаны бір жерде ұстап отыра аламыз. Және одан да болашақта көбейеді. Және төлем жүйесіндегі әрбір шот 3 деңгейлі қорғанысқа ие. Және кез келген транзакция тез орындалуымен артық, сонысымен артық. S-Wallet дебитті картасын пайдаланып кез келген төлемнің түрін жасаймыз деп отырмыз. Бүгінгі таңда 4 елде біздің digital банк, электронды банк ашуға дайын отыр компания. Міне ашылғаннан кейін бізде қолымызда дебиттік карта болады, сол картамен кез келген төлем жүйесін жасап жүруге мүмкіншілік аламыз. S-блокчейн ашықтықты, қауіпсіздікті, жоғары өнімділік және өзара қарым-қатынастың барлық кезеңдерінде транзакцияның төмен шығынын қамтамасыз етуге арналған жаңа буын жеке блокчейн желісі. Енді S-блокчейнді пайдалану деген сөз, бұл өте ашық, қауіпсіз жүйе деп аталады. Жүйе екеніне біз соны пайдаланып көзіміз жететін болады. Эсенти токендерін пайдалану арқылы инвестиция жасауға болады. Бұл жерде қазір сыйымдылығын арттыру арқылы жасау керек. Себебі ең төменгі сума инвестиция жасаудағы 10 мың эсенти және мерзімі 30 күн. Қазір тақталамыз жаңа форекс маркетке салған ақшаңызды сіз бір жылға дейін негізгі депозитті қозғауға болмайтын болса, ну, қозғауға болады, бірақ оны сіз комиссиямен шығарасыз. А мына жерде қысқа мерзімге ұстайтын ақшаларыңызды осы стейкингта немесе эсентида инвестициялауға мүмкіндік бар. 30 күн ішінде сіз 10 мың эсентиді инвестициялауға мүмкіншілігіңіз бар. Және оны автоматты түрде қайта инвестициялауға болады, және эсентидің жаңағы сыйымдылығын арттырып барып саласы. Себебі бүгінгі таңда бір доллар, бір эсенти, бір 0,100 мыңнан 160 доллар болып саналады. Сонда сіз 10 мың эсенти салатын болсаңыз, 1620 доллар салуыңызға тура келеді. Соны бір айдан кейін өзің өніммен негізгі депозитіңізді үстіндегі өнімді де шығарып алуға мүмкіндігіңіз бар. Жаңа айтып кеткендей, кабинетте тек қана 500 эсенти сыйымды, ал оны арттыру үшін сіз қосымша жазылуға тура мүмкіндік аласыз. Ол 100 доллардан стандартты жазылу болған жағдайда сіздің кабинетіңізге 10 мың эсенти сыйымды болады. Екінші жағдай, 300 долларға сіз жазылсаңыз 50 мың эсенти сыйымды болады. 500 долларға жазылсаңыз 100 мың эсенти сыйымды болады. 1000 долларға жазылсаңыз сіз 1 миллион эсентиға дейін кабинетіңізде сыйымды етуіңізге болады. Және оның тағы бір артықшылығы, форекс маркетте сіздің депозит салған кезіңізде жасанды интеллектті пайдалану үшін 5% комиссия төлейсіз. Сол комиссия, мына 300 долларға сіз жазылым жасасаңыз 1%-ға төмендеп 4% болады. 500 долларға жазылым жасасаңыз 3% болады, ал 1000 долларға жазылым жасасаңыз 2%-ға дейін жасанды интеллект үшін комиссия азаяды. Бұл ары қарай сіздің тапқан табысыңызды экономдауға мүмкіндік береді.
Міне біз сонда компанияның бүгінгі таңға дейін ұсынып отырған Forex Market немесе сіз Forex-ке депозитке ақшаны салып соны өсіруді, екінші медициналық каннабис, үшінші қаржылық экожүйе және төртінші жаңа айтқандай кеше 21 жылдың 20-сыншы желтоқсан күні бастау алған IPO осыларға тоқталдық. Сонымен бірге компания енді бізге осы мүмкіндіктерді пайдалана отырып, соны ары қарай сіз ары қарай басқа біреуге ұсыну арқылы серіктестік бағдарламасында осы инвесторларға ары қарай табыс табуға мүмкіншілік беріп отыр. Көп жағдайда айтады, мен шақырмайым деп. Шынында бұл жерде шақырмауға болады. Сіз инвестор болып, енді сумыңызды салып, сол ақшаңыздан табыс көріп отыра беруіңізге болады. Сондай жақсы хабарды, жақсы ақпаратты өзіңіздің жақыныңызға, досыңызға, туысыңызға жеткізу және оны пайдалануды үйрету арқылы сіз қосымша табыс табуыңызға мүмкіндік бар. Ол серіктестік бағдарлама. Серіктестік бағдарламада сіз бастағанда 5% тұрасыз. Ол деген не? Сізден кейін келіп салған салымшыдан сіз 5% пайда көресіз. Мысалы, сіз өзіңіз бастап кеткеннен кейін сіздің досыңыз, ағаңыз $1000 салса, сізге $50 төленеді. Ары қарай $3000 қаржылық айналым болған кезде 7%-ға өтесіз. $10000 қаржылық айналым болғанда 9%-ға өтесіз. 25000 қаржылық айналым болғанда 10.5%-ға өтесіз де, және сізге компания сол кезде $1000 сыйақы береді. Бұл компанияның маркетингінің ең артық ерекше жері, сіз тапқан табысыңыздан бөлек сіздің осындай қызметіңіз үшін сыйақы беру. Сыйақы беру $1000000-ға дейін жалғасып отыр. Сіз 25 миллион қаржылық айналым жасап, 16%-ға өткен кезде сізге компания $1000000 сыйақы береді. Не осылардың барлығын пайдалану, алу, өзіңіздің қажетіңізге жарату тек қана сіздің шешіміңізге байланысты. Егер сіз соны қаласаңыз, сіз бізбен біргесіз. Қаламасаңыз, өзіңіз білесіз. Шында бұны тыңдаған адам бейжай қалуға болмайды. Әр түрлі өзіңізге ыңғайлы сумыдан бастап кету керек. Маркетинг екінші, үшінші деңгейлі бір күнде алуға болады, және өз депозитіңізбен 3000-10000-ға дейін өз депозитіңізбен 7-9%-ға өтуге мүмкіндік бар. Жаңа 16% ең жоғарғы пайыз болса, компанияда шығатын жетістіктің 16%-дан кейін қалай болады төлеу дегенде, оған қосымша жоспар маркетингтің қосымша бонустары бар. Ол сіз 16% болып тұрып, артыңыздан 16%-ды серіктес шыққан кезде сіздің бір айдағы 30 күндегі қаржылық айналымыңыз 5 миллион болғанда, компания сол айдағы компанияның түгел тапқан қаржылық айналымынан 0.5% сізге сыйақы төлейді. Бұл қосымша маркетингтің өзі де өте керемет, себебі 16%-ға жетіп тоқтап қалу емес, 16%-дан кейін де сізге қосымша табыс келіп тұратынының дәлелі. Енді салымшы салғаннан кейін оны кейін алам деген сұрақ бізде бірінші туындап тұрады. Міне соған жауап бере кетейін. Жалпы 3 айға дейін негізгі депозитті қозғауға болмайды, шығаруға болмайды. 4-ші ай мен 6-ші айдың арасында шығарсаңыз 30% комиссиямен шығарасыз. 7-ші ай мен 9-ші айдың арасында 20% комиссиямен, 10-ші ай мен 12-ші айдың арасында 10% комиссиямен шығарасыз. Ал 13-ші айда немесе 1 жылдан кейін 0 комиссиямен шығара аласыз. Сондықтан да бұл жерде деп инвестицияда уақыт өте маңызды. Сіз уақытпен күткен сайын сіздің ақшаңыз еселеніп өседі.
ал үстінен көретін пайданы ай сайын шығарып отыруға мүмкіндігіміз бар. Ал серіктестіктен көретін немесе шақыру арқылы тапқан табысыңызды сол уақыттың кез келген уақытта шығаратын мүмкіндік бар. 24/7 деген жүйемен қол жетімді, оны шешуді немесе кері инвестициялауды өзіңіз білесіз. Депозитіңізді сол тапқан табысыңызбен арттыруға да болады. Жұмыс болғасын, жаңағы серіктес болғасын, бізде жетістіктер бар. Сол жетістіктердің бірі мына 25 миллион қаржылық командалық айналым жасап 1 миллион сыйақыға жеткен біздің компанияда 3 адам бар. Одан белгілерінің барлығы күнде-күнде өзгереді деп айта аламын. Себебі 1000-2000 долларды арамызда да күнде қаржылық айналымын өсіру арқылы сол жетістіктерге жетіп атқан адамдар, серіктестер көп-көп болып саналады. Енді сәл бір минут не жазып отыр екесің оқу жүрейін. Енді біз тоқталғанымыз осы компанияның бізге ұсынып отырған бағдарламаларының барлығын мен сіздерге жеке-жеке айтып кеттім. Түсінікті болды ма, оны өздеріңіз қараңыз. Енді барынша түсіндіруге тырыстым деп ойлайым. Жалпы осы жерде мен жоғарғы жетекшілерімізге, компанияның басшыларына мың алғыс айтам, себебі бірнеше тілдің ішінде қазақ тілді вебинар өткізуді соны маған тапсырғанына және оны бірнеше ай болып өткізіп келе жатырып, соның ішінде адамдарға кішкене де болса пайдамыз тиіп атқанына мен өте қуаныштымын. Сондықтан әр біреуіміз келесі вебинарларда қастарыңа 2-3 адамнан әкеліп тыңдатқызып, мынау қарапайым біздің қара көздерімізге осыны жеткізу біздің мақсатымыз, біздің миссиямыз. Соны сіздер де ала жүрсеңіз жақсы болар еді. Себебі басқа ақпараттар, орысша ақпараттар өте көп, жүргізетін лекторларда керемет-керемет инвесторлар, активный партнерлар бізде көп, олардың тыңдаушылары да көп. Ал бізде қарапайым қазақтар, қара көздеріміз осыны тыңдаса, пайдасына жаратса екен деймін. Сонымен осы уақыт менмен бірге болғандарыңызға көп алғыс айту, сенімді серіктеспен сәтті инвестициялауға шақырамын.